Маңғыстау ауданы аумағынан көне жазбалар табылды. Бұл 2 ғасырдан астам жер астында жатқан қол жазбалар болуы мүмкін. Араб және парсы тілінде жазылған көне дәптерлер Шайыр ауылынан 5 шақырым жердегі Ақжігіт әулиесі маңынан шыққан. Ескінің еншісі әлі зерттелмеген, деректерге сүйенсек, қол жазба табылған жерде бұрын Ақжігіт атаның мешіті болған. Мұнда балаларға дәріс берген, кейін бақилық болғасын шәкірттері ұстаздарын мешіт жанына жерлеген. Қол жазба мұқабасы матамен тапталған, беттері тозғанымен жазулары ашық көрініп тұр. Қазір ол кітап құнды жазбаларды зерттеуші мамандарға ұсынылды.